Сауатты жарнама, сауатты кәсіпкер. Облысымызда жарнамаларды мемлекеттік тілде безендіру жобасы қайта іске қосылды. Биыл Қарағанды мен Саран қалалары бойынша 3000 нысан қолға алынбақ. Көрнекі ақпарат пен жарнама тілін безендіру әлеуметтік жобасы Қарағанды облысының тілдерді дамыту жөніндегі басқармасы жанындағы ресурстық тіл орталығының ұйымдастыруымен 2020 жылы басталып, қазір 3-ші жыл жалғасын табуда. Жоба аясында алдыңғы жылдары Қарағанды мен Теміртау бойынша жалпы 5000 шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерінде жарнамалардың мәтіні ретке келтірілген. Ал жедел желі қызметі кәсіпкерлерге мәтіндерді қазақ тіліне аударуға тегін көмек көрсетті. Биыл бұл бастама жаңа деммен оралып, Қарағанды мен Саран қалаларында жүзеге аспақ. Осы мақсатта тіл саласының мамандары мен белсенділерінен арнайы жұмыс тобы құрылып, ортақ жиын өткізілді. Жұмыс тобының құрамындағы 6 адамға 6 бағыт, яғни 6 сала бөлініп беріледі. Әр салаға жауапты жұмыс тобының мүшесі өзінің саласы бойынша 100 нысанды және волонтерлармен бірге қосымша тағы 300 нысанды аралап, әдістемелік көмек көрсетіп, арнайы ақпараттық парақшаны таратып, біздің осы жоба аясында құрылған жедел желімен кері байланыс орнатуға міндетті. Биылғы жобаның ерекшелігі сауатты жарнама, сауатты кәсіпкер акциясы іске қосылып, 6 саланы қамтитын болады. Оның ішінде денсаулық сақтау мекемелері, сауда үйлері мен бизнес орталықтары, демалатын орындар, азық-түлік, техника дүкендері, тамақтану орындары, автоорталықтар, сұлулық салондары бар. Жұмыс тобының мүшелері мен еріктілері аталған нысандармен тығыз байланыс жасасып, көрнекі ақпарат пен жарнама тілінің дұрыс безендірілуін қадағалайды. Биылғы жылы салаға бөліп отыр мына әріптестеріміз. Және де саланың ішінде бізге мынандай тізім беріп отыр. Яғни бұл жерде біз үлкен-үлкен сауда үйлері, үлкен-үлкен мейрамханалар, соларды біз ретке келтіретін болсақ, кішілер соларға қарай өздері ұмтылады. Өйткені біз жаңағы жүретін сауда үйлерімізде барлығы екі тілде болса, халықтың көзі үйрене бастайды. Жиын барысында бұрынғы тәжірибені ескере отырып, кәсіпкерлер мен мекемелердің әкімшілігімен қалай қарым-қатынас жасау керектігі түсіндірілді. Қателерді көрсету, оларды жоюда өз көмектерін ұсыну тәсілдері тілге тиек етілген. Себебі жобаның нәтижелі болуы үшін коммуникация, яғни адамдармен дау-дамайсыз мәдениетті әрі жүйелі түрде әңгіме жүргізу міндеті тұр. Жылы-жылы сөйлесең, жыланы не шығады? Сөзіңді нықтап айтатын, сөзіңді дұрыс біліп, сауатты жеткізсең, дұрыс жеткізсең, кез келген адаммен байланыс орнатуға болады. Мен өзімнің тарапымда сол кезде мен неге сіздерде деп, неге деп кіріппін да, олай кіруге болмайды. Жоспар бойынша әлеуметтік жоба жыл бойы жүргізіле бермек. Қарағандының 2400, Саран қаласының 600 нысаны қамтылады. Дегенмен жұмыстарды 2022 жылдың қараша айына дейін аяқтап, қорытынды шығару ойда бар. Ақнұр Мұзатаева, Оксана Митюхина, Николай Шевелев, 5-ші арна.